Қамажай! Көшені айналып өтсең немене? Ішінге бетін бе да? Менің тойымның шырқын бұздың ғой сен. Қатын! Ана келіңді қайтып алып кіргенсің ба? Қайтып кірген қыз жаман дейді. Ол саған бақыт әкелмейді. Түсіндің ба? Әкелмейді. Үш, мұғай дедік? Ей, ішіңе сейін Сәуле. Қашаннан бері мен сенен қай көшемен жүретін сұрайтын болғанмын, а? Әлде генерал келін болдың деп мен маршрутын сызып бересің бе? Ондай әңгімелеріңді ана айналаңдағы өсекші келіндерің айтарсың. Я, мен келінімді қайтып алып келдім. Мен қателесіппін. Сөйтсем келінім артық екен, алтын екен бәрінен. Бар кінә менде екен. Неге дейсің ба? Өйткені мен осы уақытқа дейін өмір бойы өсекке толы сасық пікірмен ғана өмір сүріп келіппін. Сендердің айтқаныңа еремдеп, келініме қиянат жасадым. Мен қазір ештеңеден өкінбеймін. Қателігімді ертерек түсініп, отбасының абыройын аман алып қалғаныма қуанып тұрмын. Ей, Сәуле, сен бері қара. Генерал келін болу оңай. Ал оны алып жүру өте қиын. Саған айтар соңғы ақылым осы болсын. Сен өз соңыңа кімдерді ертесің? Соңыңа ергендерге сен қандай тәрбие бересің? Соны ойладың ба, Сәуле? 10 жерден айналаңа өсек айтып жетістікке жеткеніңменен, бұл ауылдың сыйластығын сен ешқашан ала алмайсың. Так что атағың да, даңқың да, абыройың да бәрі өзіңе аманат. Ал мен қалған өмірімді тек қана отбасының бақытына ғана арнайым.